Қазақстан тауары Иран нарығына шығарылады. Бүгін мәжіліс депутаттары осы елмен еркін сауда туралы келісімді ратификациялады. Құжаттың мақсаты тараптардың сауда-экономикалық ынтымақтастығын кеңейту. Бұған дейін екі ел арасында өзара алыс-беріс бойынша уақытша уағдаластық болған. Нәтижесінде тауар айналымы 500 миллион долларға дейін жетті. Бұл толық әлеует емес. Енді соны дамытуға тағы бір қадам жасалды. Жаңа нарыққа Каспий теңіз арқылы және темір жолмен тауар жеткізуге болады. Сондай-ақ әуе қатынасы да бар. Жалпы Иран мемлекеті өте үлкен ел, 85 миллиондай адам тұрады. Иран мен Қазақстан арасында осы келісім шарт қойылғаннан кейін 700 мың тонна бидай және 690 тонна арпа квота беріледі. Иран нарығына бізден барады. Біздің өндірушілерімізге өте ыңғайлы, пайдалы.